Сайттарды қазір барлығы да мынау азаттықтан бастап басқа да интернет сайттардың көпшілігін мына биліктің тапсырысымен өздеріңіз білесіздер жауып тастап жатыр. Бұл енді бір жағынан алғанда мына биліктің өзі антиеуразиялық форумның жиналғанынан халықтың осыншама нөпір халықтың жиналып бір ауыздан антиеуразиялық форумда Қазақстанның Еуразиялық одаққа кіруіне бас тартуын талап етуіне қорыққандығының белгісі деп есептеймін. Енді біз бұндай қысымның болатынын алдын ала білдік. Бұған дейін, мысалға жаңағы көптеген жерлерде бізге бұл форумды өткізуге бас тартып жатты. Тіпті ең соңында мына форум өткізуге бір сәт қалған кезде Holiday Inn деп аталатын халықаралық деңгейдегі үлкен қонақ үйдің өзі 500-600 адам сыйғызатын қонақ үйдің өзі бұл форумды жаңағы конференциялын бізге жалға беруден бас тартты. Барлық келісімдерге қарамасын. Сондықтан осы тұрғыдан алғанда біз бұндай жаңағы қысымның болатындығын, бұндай жаңағы қарсылықтың болатындығын біз алдын ала білдік, болжадық. Ал енді екінші жағынан алатын болсақ, менің ойымша мына азаттық басқа сайттардың осындай жабылып, хакерлық шабуылдарға ұшырап жатқандығының бірден бір белгісі. Менің ойымша бұл жаңағы ресейлік мамандардың, ресейлік жаңағы техникалық мамандардың қатысы болуы мүмкін ба дегенді болжамдар айтты. Өйткені бұған дейін Қазақстанда азаттық радиосын, американдықтарға қарайтын азаттық радиосын жаңағы жауып тастап, мақалаларды ашқызбау деген бұл өте сирек болатын жағдай. Сондықтан осы тұрғыдан алғанда бұл биліктің өзі және бұған қатысты менің ойымша ресейдік лоббидің де Қазақстандағы өкілдерінің бұл жаңағы антиеуразиялық форумға үлкен бір үрей мен қорқынышпен қарағандығының көрінісі деп есептеймін. Енді ары қарайғы біздің қадамдарымыз белгілі. Форумның өзінде де көптеген азаматтар жаңағы өздерінің сөзін айтып, ойын айтып, бір ауыздан біз жаңа қарсылық акцияларын тоқтатпай, одан ары мына наразылық шараларын кеңейтіп, ауқымын Еуразиялық одаққа деген қарсылығымызды күшейту керек деген мәселені айтып жатты. Сондықтан біз жаңағы алдағы уақытта мынау жаңа жұмысшы тобымен бас қосып 15 мамырға дейін Еуразиялық одаққа Қазақстанның кіруі бойынша құжатқа қол қоймастан бұрын немесе сол күні үлкен наразылық акцияларын ұйымдастыруымыз мүмкін. Бұл мәселелерді біз қазір қарастырып жатырмыз, ойластырып жатырмыз. Бірақ бір анық мәселе, біз жаңағы бұл тек қана антиеуразиялық форуммен шектелмей, тоқтамай одан ары өзіміздің қарсылық, наразылық, үлкен ауқымды акцияларымызды жаңағы іске асыратынымызды ашық мәлімдейміз. Бұған біз дайынбыз, бұдан қорықпаймыз, өйткені бізден бұдан ары тайынатын, жаңағы тайып кететін жолымыз жоқ. Өйткені тәуелсіздіктен айырылатын болсақ, мемлекеттен айырылатын болсақ, бұған жаңағы тек қана біз өзіміз кінәлі боламыз. Сондықтан бұл мәселені біз жыл жауып қоймай, одан ары осындай жаңа қарсылық акцияларымызды жалғастыратынымызды ашық айтамыз. Сондықтан осыған жаңағы барлықтарыңызды қосылуға, келуге, әсіресе антиеуразиялық форумға қатысқан азаматтардың барлығында, одан да көп азаматтарды да осы жаңағы акцияларымызға қосылуға шақырамыз. Бұл тек қана біздің ғана ісіміз емес, кең ауқымды бүкіл халықтық деңгейдегі үлкен қозғалыс болу керек деп есептеймін.